жалған деген не нәрсе, алақанның ауданы, бір ауданда көп тәңірінің болуы депті жоқ сені. Тәңірі көктің тәңірісі, көгін білсін, билесін, жер тәңірісі темірмін, жеріме тәңірі тимесін. Көк тәңірі тәңірінің тұқымы жоқ, заты жоқ. Жер тәңірісі темірдің тұқымы түрік, заты от. Мына екі ұғым түрік және от деген. Яғни сонда енді мына алаш азаматтары от, жел деген ұғымдар олар үшін өте сондай мағыналы ұғымдар болған. Жел өзгерістер. Ал енді от жалынды, от жанда. Соның барлығы санама енді құйыла берген, анды қазір біліп отырмын. Азаматтық, ұлттық оянушылық осы Мұрат Әуезовті ерте басталды. Сондықтан да менің ойымша осы Мұрат Әуезовтің егер жалпылап қазақ үшін несімен қадірлі десек, мен алдымен оның ұлтжандылығын айтар едім. Өйткені осы тұрғыдан келгенде Мұрат Әуезов қазақтың жалпы руханиятын алға жылжытты. Ұл адамның ұрпағы болу маңдайға жазғандықтан оның жауапкершілігі мен ауыртпашылығы да аз болған жоқ. Мұрат Әуезов 1949 жылға дейін қазіргі Жамбыл облысы Меркіде тұрған. Балалық шағы сол заманда репрессияға ұшыраған және қоныс аударған өзге ұлт өкілдерінің арасында өтті. Мұндағылардың барлығы сол заманда тек орыс тілінде сөйлейтін. Мұраттың да тілі орысша қалыптасты. Менің шешем Фатима, ол сол қолында Білал Сулиевтің балдары, Ілияс Жансүгіровтің балдары, және де сол Білал атылған, о кезде Ілияс та атылған 38 жылы. Сонда шешеміз өзіне қалада тұруға рұқсат жоқ, сол балдарымен бірге өзінің жақын туысы бар, әйелгісі, солар енді балдарды ертіп, бірақ қана жер тұруға рұқсат берген, оның өзі сол Мұхтар Әуезов әкемнің демеуімен Меркіде менің туыстарым бар, Разақ бар деген, ағасы Разақ сол жерде Меркіде тұрған. Соған біз Меркіге, олар Меркіге барып, сол қаңтардың бірі күні 43 жылдың мен дүниеге келдім. Сол бала кезім, мына үлкен ағаларым, апаларым, олар енді барлықтарымыз өте қиын жағдайда болғанбыз. Әке Мұхтар бала Мұрат үшін шексіз мұхит. Ұлы эпопеян дүниеге алып келген қазақтың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезовтің естеліктерінен баласы Мұратты ерекше жақсы көріп, мақтан тұтқанын байқаймыз. Ол өсіп келе жатқан баласының тәрбиесіне жіті мән беріп, ісін әрі қарай жалғастырушы, алаш идеясының болашақ екенін о баста сезінсе, білсе керек. Екі арада әкемізбен көп түгін жол саяхаттар, мына қырғыздарға барып, қырғыздың Саяқбай Қаралаев манашысын көріп, әкеміз енді қатты қуанып, кәдімгідей мақтанып, қырғыздардың арасында Ыстықкөлдің солтүстігінде Саяқбайдың ауылына барғанда киіз үйде барлығы жиналып отыр, қырғыздың жаушылары. Соған кім Саяқбай ғажап енді сол манасын айтып отырғанда, мен әкемнің қолын құлағына сыбырлап, мен түсініп отырмын деп. Соған шынымен түсініп, кәдімгідей сөзді сөздерінді. Соған әкем сондай қуанышты, жариялады осында отыр. Менің ұлым қырғызша түсінеді деп. Ал мен үшін бұл үлкен сабақ. Өйткені әкем, менің әкем. Сол менің тек қана қазақша емес, мына қырғызша, қырғыздың қырғыз бауырларымызды тілін сол білгенімді қалап отыр дегенде, ол қалай деген санада. Анасы Фатима алаш азаматтарының ортасында болып, сол кісілердің үлкен идеяларынан хабардар болған жан. Сондықтан оның ендігі міндеті жек адамды сақтап қалу емес, асыл сынығының болашағын қамтамасыз ету еді. Ол қыршыннан қиылып кеткен интеллигенция ұрпағы қазаққа ертең керек деген ұстанымда болған. Бедел болды біздің жанұямыздың. Кішкентай ғана интернаттың бөлмесі, сонда көретін телевизорымыз Азат ағам Білалдың ұлы. Оны өр шырақ жадат, соған лампы, керосин лампысы қабырғада сол саусақтарымен еше түрлі суреттерді көрсетеді, ол біздің киномыз, телевизиямыз. Шеттей бала шағаны ауладағы жалғыз сиырдың сүт асырап шықты. Анасы мектепте мұғалім, ол тән азығынан көрі жан азығы маңызды, бірлік пен берекенің кепілі
бауырмашылдықта деп бала бойына сіңіріп келді. Үш алыптан туған балаларын бір шаңырақ астында бірдей тәрбиеледі. Үш рет кәмпескеге ұшыраған. Сонда бара-бара үйренетін болу керек. Құпия істерге тағы басқа. Ол сол айдауға Мағжандың өлеңдерін және де солына сол кітапқадан таба алмайтын дүниені. Соның ішінде мына Шолпан журналы бар, Айқабы бар, тағы басқа. Соны сандығы қай жеріне салатынын білмедім. Әйтеуір сол біз не жүргенде сонда соларды алып, қолына ана керосин лампаның сәулесімен былай оқып, көптеген әндерін айтып, жатқа өлеңдерді өте көп білуші еді. Мына Меркіде 49-шы жылға дейін тұрдық. Оған дейін сол екі шүрет Алматыға келіп, әкем сонда барып. Және де мына кімдер Үміт, Ильфалар, енді олар мына жоғары оқуға 10 жылдықты бітіріп, енді Азат мысалы алтын медальмен бітірді сол жерде. Сонда әкеміз мына Алматыдан ешқандай рұқсат жоқ, бересім, үлкен баяғы қауіпке ұшырап қалуы мүмкін. Ал бірақ та Алматыда осы Ыстықкөл көшесі деуші еді, содан кейін желтоқсан, осы желтоқсан көшесі. Сонда бір үй алып берді, бағы бар, тағы басқа. Сонда тірілдік, кішкентай ғана бір қабатты үй. Ал енді сол ынтымақтығымыз бар, енді шешеміз мына қолымен жұмыс істеуге үйреткен. Алматыға көшіп келген көпбалалы отбасы бастапқыда шағын үйге сыймай, біраз қиындық көреді. Дегенмен балалардың күшімен үйдің едені қазылып, тереңдетіледі. Сөйтіп шағын үй әп-сәтте екі қабатты баспанаға айналып шыға келеді. Соған Меркіден Алматыға келдік. Үміт, Ильфалар, Болаттар, олар енді ол кезде 13% қазақ қалада. Көшенің барлығы сол енді орыс тілді. Соған олар орыс мектебіне түсті. Сонда мені қолыма ұстап 18-ші мектепке апарды. 18-ші мектеп жалғыз-ақ Алматыда. Екі мектеп бар қазақ тіліндегі. Біреуі 12-ші мектеп қыздардың мектебі. Сол 18-ші мектепке барып, сол жерде мен 3 жыл оқыдым. Енді өкінішке орай, енді ол кезде сабақ беру сапасы онша жақсы болмады. 18-ші мектеп. Және де орыс тілін білуге өмір мәжбүрлеп отырды. Соған әкем маған екі үйге келіп кететін ұстазды, мұғалімді жалдап, ақша төлеп сөйтіп, біреу орыс тілін үйретті, біреу ағылшын тіліне. Содан кейін орыс тіліне ауыстым, 39-шы мектеп. Бала болашағына үлкен үміт артқан заңғар жазушы, оның білімі сапалы болуын жіті бақылауда ұстаған. Қажет болса арнайы ұстаздарды жалдап, баланы үйде қосымша оқытқан. Сонда кішкентай ғана үй, мына пердесі бар. Мен неге далаға қарап отырам. Олар келу керек, кезек-кезек. Сонда бір рет мен ана сары перде бар еді, соны шайнап отырып, біреу келмей қалды. Содан кейін бір ұғым қалыптасты. Мен перде шайнап отырсам, олар келмей қалады, маған рақат далаға барып ойнаймын дегенде. Қанша шайнасам да келе берді қоялар. Сол кезеңдерде айдауда жүрген Мұхтар Әуезов отанасы Фатимаға үнемі хаттар жолдап, ұлы Мұраттың жай күйін біліп тұрады. Оның тілі қазақша болсын, бірақ өзге тілдерді де жетік меңгерсін. Менің шығармаларымды мұқият оқысын деп тапсырса керек. Мұрат Мұхтарұлының дүниежүзілік әдебиетпен алғашқы танысуы да сол Абай жолы эпопеясынан бастау алады. Енді бірінші нұсқасы шықты 49-шы жылы, Абай жолының. Мен енді әріп біле бастаған кезім, сонда әрине далада ойнағым келеді. Шешем қасын отырғызып, ол енді бәрібір Алматыдағы жағдай қалай қаншама дұрысталмаса да, бірақ ана жоқтықтық болды. Енді көбі киім жағынан тағы үлкеніміздің киімін кішіге жаңадан ретіне келтіріп кигізетін. Соған оны тоқып отырады, свитер, нәскелерді. Сонда кішкентай ғана өзіміз жасаған орындық, табуретка. Отырғызады қасына, соны дауыстатып оқытқызады маған. Абай жолын.
на болашағым кім болады дегенде, ол кезде не физика, не астрофизика, не химия, ол кезде мынандай бір модный дейді ғой, деп ошында сонда. Бірақ ол маған сұрақ қойды, сен енді кім болғың келеді, сен өз өзіңді ести деген дейді өзім тыңдап. Сонда айттым, бір ай қалғанда 10 жылдықты бітірерде, сол химик болғым келмейді, 5-ке оқып жатырмын, бәрі пәннен вообще жақсы. Ал енді мына, бірақ олай өзіме шынымен олай ішкі дауысыма ғой, көңіл бөліп тыңдасам, жоқ, мына гуманитарлық сала маған жақсы болады деп айттым әкеме. Шығыстану, әкемнің талабы, арманы болу керек. Мына мен араб тілін оқысам ба деп. Бірақ араб тілінен түсуге мүмкіндік болған жоқ, өйткені мен мектепте, ана бала кезінде ағылшын тілін оқыдым. Бірақ 10 класты бітіруге аттестатта неміс тілі көрсетілген. Оған неміс тілімен қабылдамайды. Сонда қытай тіліне, о, жарайды, қытай да жарайды деп әкемді, өйткені алып қалып, біздің тағдырымыз болашақта олармен көп байланысты болады. Және де қытай тілінде көптеген қазақтың тарихына байланысты мәліметтер бар деп, деректер. Мұрат Әуезов дегенде, ең біріншіден бұл сонау алаш идеясы, Әуезов сол алаш идеясының тура алтын бесігінде тербеліп қалыптасқан тұлға болды ғой Мұхтар Әуезов. Мұрат Мұхтарұлы өзінің жасөспірім шағында әке өсиетін қабылдаған адам. Тарихты қарап отырсақ, бірнеше буын өкіліне аманатын табыстап, тәуелсіздік пен ұлт болашағын ертеден ойластырған нар тұлға азаматтарымыз аз емес. Оған айғақ іздесек, 20-шы ғасырдың 1910-1920 жылдары Алашорда қозғалысына мол септігін тигізген Ахмет Байтұрсыновты. Ал 40-50 жылдардағы буынға Мұхтар Әуезовті, Қаныш Сәтбаевты алласы етсе, 60-70 жылдардың жастарына үш құбылыс әсер етті деуге толық негіз бар. Ол жас тұлпар жастар қозғалысы, Ілияс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясы және Олжас Сүлейменовтің аз ия кітабы. Тәуелсіздік, бостандық, егемендік деген ұғымдар біз үшін бір жасанды, біреудің сырттан келген ұғымдар емес, сондықтан біз оны сыйлаймыз, жақсы көреміз жанымыздай. Және де жоққа шықпасын, тарих үлкен мүмкіндік беріп жатыр, соған сай бола білейік деген. Еліміздің аңсаған тәуелсіздігіне кімдер жол салды десек, бір қатар олы саясаткерлер, ғалымдар мен жазушылардың атын атауға болады. Әлихан Бөкейханов, Мұстафа Шоқай, Мағжан Жұмабаевтардың қатарына Мұрат Әуезовті де тең қоя аламыз. Оның 60-шы жылдары еліміздің интеллигенция қауымы тағдырына қосқан үлесі зор. Мұхтар Әуезов ұлы жазушы өмірден ерте кетті. Бірақ бір ғажабы өзінің ұлтжанды ұлы идеяларын ұлына бере білген, тапсыра білген, аманат етіп айта білген. Соның алғашқы көрінісі Мұрат Әуезовтің әке аманатын алғаш қолға алуы деп Мәскеу, Ленинград және Ресейде оқып жүрген қазақ жастарының жас тұлпар ұйымын құруы деп білем. Соңғы қатында маған сол өсиет қалдырғандай болады. Сонда ұғым, елің бар, жерің бар, ол елдің жағдайы бар, соны барып көруің керек өз көзіңмен дегендей. Соған бір жылдан кейін мен Мәскеуде жақын достарым бар, біз жас тұлпар ұйымын құрдық. Сонда шешеміз басынан сезген, жас тұлпардың баяғы неге апарып соғатынында. Бірақ біздің жан күйеріміз болды. Енді біріншіде мына қазақ тіліне оралу процесімізді ол енді сонда құптап, мына өз қолымен қазақтың ол фольклорды өте жақсы білуші еді. 100 мақал мәтелдерін өзі машинкаға теріп жіберді. Мұрат Әуезовтің
келу үшін кету дейтін күнделік кітап шыққан. Сонда ол кісі жазған, мен өзге мұратпын деп. Сосын ойлаймын ғой, бұл қандай өзге мұрат? Өмірде көрдім, таныспын, біліспін, қоғамдық қызметте аралас болдық. Сондықтан да ол Ұлы Мұхтар Әуезовтің тұяғы осындай бір естет, интеллектуал адамның қазақ әдебиетінде, қазақтың мәдени танымындағы орнымен бірге Мұрат Әуезовтің бір ерекшелігі бар. Ол ерекшелік оның білімділігінде. Коммунистік идеологияның қылышынан қан тамған заман. Ол кезде ұлтқа қатысты бір ауыз сөз айтсаң, ұлтшыл болып шыға келесің. Соған қарамастан, концерт қоятын, ағартушылық шаруалармен айналысатын, студенттік ұйым ретінде құрылған Жас тұлпар жер-жер даралап, ұйқыда жатқан қазақты оятуға тырысты. Қанша айтқанмен ол бәрібір ұлттық мәселе еді. Ол Ресей жерін аралап, сол Мұрат Әуезов ұйымдастырған Жас тұлпар концерт қояды және ол жердегі қазақтарменен араласып сұхбаттасады. Әрине сұхбаттасқанда ол сөзсіз жаңағы мынау елдің жағдайы, Қазақстанның жағдайы, қазақтың жағдайы, тарихы, ән күйі, мәдениеті бәрі-бәрі сөз болып, ол сол жүктеп жатқан диаспораның жаңағы оянуына өздерін қазақ ретінде қайта табуына бір септік болды деген беледі. Кезіндегі орыстардағы мынау ағартушылық ағым сияқты, бұл ұлттық насихаттаушылықтың, ұлттың ерекшелігін көрсететін үлкен бір қозғалыс болды. Әрине, осындай жас тұлпардың жас азаматтары сол кезеңдердегі біздің жүйеге ұнай қойған жоқ. Тіпті іштей жақсы көріп тұрғанымен сол идеология осы азаматтардың да жұмысына кедергі келтірді. Қазақтың бір атақты жазушысы сол кезеңдерде ол КПСС орталық комитетіне хат жазып, бұның артында үлкен ұлтшылдық тұрғандығын мәлімдеді. Бұл әрине, бұл балаға жасалған қысастық қана емес, ол Әуезовтің рухына жасалған қысастық болатын. Өйткені ол адам кезінде Әуезовтің өзімен де тіл табыса алмаған, Әуезов екеуі бір-біріне хат жазысқан, сол кезеңде әдебиеттің таптық мәселесі тұрғысында көзқарастары қалыптаспаған болатын. Сонымен ақыры Жас тұлпар таратылды. Бірақ ол сепкен рух қазақтың жүрегінде қалып қойды. Ол ұйым жабылды. Ол әңгіме Кремльге дейін жетті, жабылды. 70-ші жылдары Мұрат Әуезовтің басқаруыменен бір шыққан бір кітап көшпелілердің дүние танымы туралы. Баспада дайындалып, енді шығайын деп тұрған кезде қайшыға түсіп кетті. Содан кейін жалпы Мұрат аңдуда болды. Оның аузынан әрбір шыққан сөз, мынау бейне бір Совет үкіметін төңкеріп тастайтындай, жаңағы оның ізін бағушылар болды. 1966 жылы ұйымға қуғын болғанда Фатима Ғабитова Жас тұлпарға құлады көктен ақ сұңқар, жығылды жерге Жас тұлпар деп басталатын зарлы өлең жолдарын жазады. Кеудесінде намысы бар қазақтарды жігерлендіріп, өздерінің кім екенін, ертең кім боларын естеріне салып кеткен Жас тұлпар ұйымы тәуелсіздіктің ақ таңына сол кезде-ақ жол салды дейді ғалымдар. Мұрат Әуезов секілді азаматтар болмаса, менің ойымша Жас тұлпар болмаса, біздің 86 жылғы біз жастарымыздың көтерілісі болар ма еді, болмас па еді. Сол ұлттық оянушылықтың, өзін танушылық, қазақ танушылықтың басы сол ерте кездерден басталған, сол аяғында 86 жылғы қазақ жастарының, қазақ студент жастарының көтерілісіменен ол үлкен қазақтың егемендігіне жол ашты деп ойлаймын. Мұрат Мұхтарұлы эстет ретінде әлемдік әдебиетті жақсы біледі. Шығыс пен батыстың арасындағы өркениеттік қақтығыстар мен түсінісуді параллель сызықтарға балайды. Мұрат Әуезовтің жан дүниесін түсіну үшін әрине оның жаңа күнделіктеріне жазған еңбектеріне қарауымыз керек. Соның ішінде жаңағы келу үшін кету дейтін ол күнделігі, ол ерекше, ол Қазақстан қоғамының сол әр кезеңіндегі болмысы, табиғаты көрінеді.
Мысалы, Мұрат Әуезов Қазақстан Жазушылар Одағында қызмет істеген, сол кезеңдегі мінекей Қазақстан Жазушылар Одағындағы басшылардың жаңағы орын таққа таласуы, бірімен бірге интрига, бірін-бірі жаңағыда алақты аяқтан шалуы, бірін-бірі жаңағы әртүрлі ғайбат сөздермен шенеуі, мәселен, Мұрат Әуезовке ұнаған жоқ. Ол белгілі бір топтың ішіне кіріп алып, біреудің сойылын соққан жоқ. Ол кетті де қалды. Келу үшін кету деп аталатын күнделігі де дәл сол жылдары жазылып, ой толғаулары қағаз бетіне түсіріледі. Ол бұрынғы Гурьев облысындағы досы марқұм Сәтімжан Сәнбаевтың ауылына барып, қазақ тілін бұрынғыдан да тереңірек үйренуге бел буады. 5-10 жылдан кейін Мұрат қазақша сайрайтын болды. Бұл да болса, қазақ интеллигенциясының осынау бір сыпайы, білімді, ұлтжанды, үлкен жүректі, ұлы жазушының ұлына деген құрметін екі есе арттырды деген келеді. Мұрат Мұхтарұлы талай философиялық толғауларға жол берген. Ол бүгінді ертең мен, ертеңді болашақ пен жалғай білу қажеттігін айтып келеді. Оның көшпенділер эстетикасы атты монографиясы да әдебиет қауымына ерекше ой салды. Хочу особо остановиться на его книгах. Мұрат Мұхтарұлы «Уақыт шеңбермен жүру» атты фактологиялық материалында түрік жазбаларының қазіргі қазақ жазбаларына дейінгі мерзімді толық қамтып, оны талдауға тырысқан. Әуезовтің пікірінше, әдебиетіміздегі негізгі ой ол түп тамырымызға қайта оралу. Ол жазбаларында Шыңғыс Айтматов, Владимир Санги сынды ірі тұлғалардың пікіріне көбірек тоқталуға тырысқан. Осылайша автор біз кімбіз деген сауалға жауап іздейді. Тюркской письменности до современных исторических произведений. Мұқаң Әуезов қоғамдық қорының президенті ретінде ұлы жазушы академиктің мұрасын жинап, насихаттау үстінде үлкен белсенді танып келеді. Осы ретте соңғы жылдары Мұқаңның Абай жолы роман эпопеясының орыс тіліндегі жаңа нұсқасының орысша басылымы шықты. Одан кейін осы жақында ғана Мұқаңның бұрын жарияланбаған мақалалары мен хаттары басылған жеке кітабы жарық көрді. Бабалар сөз деп айтатын үлкен 100 томдық фольклорымыз. Бұл әлемде жоқ, теңдесі жоқ үлкен басылым. Өткені, егер қазақ бұратана болып, қазақ тарихта ешқандай ессіз адам болатын болса, болмаса қоғам болатын болса, онда біз мұра қалдырар ма едік? Сол 100 томның 10 томы Қытай қазақтарының әдеби жәдігерлерінің негізінде дайындалды. Соңғы 8 жылда Мұрат Мұхтарұлы Жібек жолындағы сұхбаттар алаңын қалыптастырып үлгірді. Мұнда Орта Азия халықтарының мәдени, этникалық мәселелері кеңінен талқыланады. Өз ойларын ортаға салуға ниет білдірген көрші мемлекеттердің ғалымдары, саясаткерлері, қоғам қайраткерлері мұндай жиынға қуана қатысуда. Шарты бұлай. Енді әңгіме ашық болу керек, ақиқат іздеуіміз керек, қайшылықтардан қорықпай, содан кейін оған бір шешім ұсыныстар. Шешінен сол бұл болашақта не істеуіміз керек дегенде. Соған және де енді ең басынан ол дәстүрге айналды. Қалай емес бір табиғат, қазақтың табиғаты болмаса қырғыздың. Біз 5 рет Қазақстанды өткіз, жоқ, 4 рет Қазақстанды 4 рет Стокгольмнің жағасында өткіздік сұхбаттарымызды. Ол дәстүр бойынша тамыз айының аяғында. Сонда алдымен қазақстандарды бұла басын қосуға ұмтылдық. Енді әрине не ұғым ретінде. Өйткені біздің қаруымыз ұғым. Содан кейін ұғымнан кейін, дұрыс ұғымнан кейін дұрыс іс басталады. Мұрат Әуезов Қазақстанның Қытайдағы төтенше және өкілетті елшісі қызметін 92-95 жылдар аралығында атқарды. Бұл қызметте де ол көрегендігін, алыстан бақылап байқай білетіндігін көрсетті. Қызмет істеп жүрген кезіндегі Мұрат Әуезовтың үлкен бір ұлтжандылығы ол біздің сол Қытайда тұратын қазақтармен жұмыс болды. Сол кезеңдердегі қазақтың тарихына қатысты көптеген Қытай мынау архивтеріндегі Қытай басылымдарындағы материалдарды жинақтауға көп еңбек сіңірді. Мұрат Әуезов кім десек, эстет, білікті дипломат, мемлекеттік қайраткер деген сөздер ауызға бірден сөрі хақ.
Ал шынымен де адами тұрғыда ол кім? Өзгелерден несімен ерекше деген сауалға ұлы Мағжан былай дейді. Мен үшін және отбасым үшін Мұрат Мұхтарұлы негізге тірегіміз, Асқар Таудай әкеміз. Немерелер үшін ол сүйікті ата. Оның қоғамдағы алатын орны ерекше екеніне қарамастан, біз оны әке ретінде жоғары бағалаймыз. Отбасымыздағы оның орны ерекше. Ол сондай қарапайым, мінезі жұмсақ, мейірімді жан. Еш уақытта өміріміздегі өзекті мәселелерді шешуде шет қалмайды. Бағыт-бағдар көрсете білді. Әрине, осындай тұлғаның ұлы болу үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Ол кезінде Мұхтар Омарханұлының аманатын арқаласа, мен бүгінде сол Мұрат Мұхтарұлының үмітін жалғауға тиістімін. Әкем үшін жауапкершілік деген ұғым әр кезде жоғары тұрады. Ол үнемі уәде берсең сөзіңде тұр. Бастаған істі жарты жолда қалдырма деп айтып отырады дейді ұлы Мағжан. Біздің ара қатынасымызда әкемен бала ұғымы берік қалыптасқан. Еш уақытта балаға қысым жасалмайды. Оның еркімен ойымен толық есептеседі. Белгілі бір мәселелерді отбасымызда отырып талқылаймыз. Пікір алмасып, шешім шығарамыз. Ол әлде бір нәрсені сізге жүктесе, сенің жауапкершілігіңе сенеді. Дипломаттық тұрғыда белгілі бір уақыт күтеді. Әрі сол әңгімені қайтылап еске салмайды. Осы ұстанымды өзіне қатысты да жиі қолданады. Тіпті бірде менің кішкентай қызым атасына бір өтініш жасапты. Арада 2 апта өтті, бала бәрін ұмытып кетті. Ал әкем алыс сапардан оралғанда сол сыйлықты алып келіпті. Бұл да оның моральдық тұрғыдағы жауапкершілігінің жоғары екенін білдіретін қасиет деп бағалаймын. Бірер жыл бұрын жүрегі ауырып, шетелде үлкен жүрегін операция жасатты. Сол кезде бүкіл қазақ күңіренді, бүкіл қазақ осы Мұрат әуезінің амандығын тіледі. Өйткені бұндай азаматтар сирек, бұл құбылыс, сол көп тілегі көл деген мінекей Мұрат әуезов аман есен жазылып келді, қазір үлкен 4 томдығы дайындалып жатыр, ол жақында шығады, яғни ол кітап арқылы біз Мұрат әуезовті танимыз. Той тойлап, белгілі бір мерейтойларды дүрілдетіп өткізетін қазақи жомарттығымыз бары рас. Бұл тұрғыдан Мұрат Мұхтарұлы дипломаттық сабырлық танытып, асып тасуды жөн көрмейді. Тек Мұхтар Омарханұлының туған күнін қалт жіберген емес. Дәл осы күні Құран оқылып, әке аруағына бағыштап, жақын адамдарының басын қосады. Осылайша ол әке жаққан шырақтың отын сөндірмей, жылдар бойы аманат арқалап келеді. Ендігі кезек ұлы Мағжанда. Ол Мұраттың аманатын келесі буынға жеткізуі тиіс. Өмір көрген адамдардың сөздеріне көңіл бөлсе жастар, одан қателеспейді олар. Рух, ол рахат, ой, терең ой. Бұл үлкен бақыт. Ал енді мына жемісіне жету, сол жолыңда, өмір жолыңда, ол енді жәннетте болып қайтқандай боласың.